Сәлем, достар! Ана жолы Apple Pay-мен төлеу туралы көрсетпедім, енді Samsung Pay туралы көрсетейін. Samsung Pay Корея мемлекетінде 2015 жылы тамыз айының 20-сынан бері жұмыс істеп келеді. Apple Pay-ден айырмашылығы смартфонмен төлеу тек қана NFC құрылғысына байланысты емес, онда тағы MST деп аталатын құрылғы бар. Ол тек электронды ғана ақпарат емес, және магниттік байланыс болады. Естеріңізде болса, біраз жыл бұрын картамен төлегенде үстіне қоя салмай, терминалдан арнайы өткізетін. Ол магнитті құрылғы жұмыс істеп тұр. Алғашқы баптаулар. Смартфонның баптауларын ашыңыз, онда қосылулар таңдаңыз, төменде NFC-ді басыңыз. Оның ішінде контактсыз төлем ашылады. Сол жерде Samsung Pay сервисін таңдаңыз. Әзірше бізде Android Pay және Google Pay жұмыс істемейді. Енді Samsung Pay-ді қолдану үшін сол қосымшаға басыңыз, Samsung аккаунтыңызға кіру керек болады. Ал ол болмаса, жаңадан құрастырыңыз. Жалпы, сервис қауіпсіз болу үшін саусақ сканермен саусақ ізін сақтаңыз. Немесе пин-код теріңіз. Оны міндетті түрде жасау керек болады. Келесі қадам төлем картаңызды қосу. Картаңызды сканерлеуді басыңыз. Сонда сіз карта номерін, қолданушы атын және қолдану уақытын қолмен термей тез жазылады. Карта артындағы 3 таңбалы санды теру керек болады. Карта қосылғанда SMS келеді. Соны тересіз. Егер қол қою керек болса, ол магнитті жүйе үшін қол қою керек болады. Болды, картаңыз Samsung Pay-ге қосылды. Төлемдеріңіз Visa және MasterCard дүниежүзілік төлем ақы жүйесі арқылы өңделеді. Олардың банк партнерлары Альфа-банк, Алтын-банк, АТФ-банк, Банк-центр-кредит, Евразийский-банк, Форте-банк, Халық-банк, Жусан-банк, Сбер-банк. Каспи-банк картасы қосылмайды. Естеріңізде болса, ол Apple Pay-ге де қосылмайды. Samsung Pay сервисінің артықшылығы. Өте ыңғайлы. Samsung Pay-мен төлеу үшін сізге тек саусақ сенсормен смартфонды ашып, терминалға жақындатсаңыз жеткілікті. Төлеуге ғана емес, егер штрих-коды бар клубты картаңыз болса, мысалы тренажер зал, бассейнге барғанда, оны да Samsung Pay-ге қосып, картаңызды үйге тастап кетсеңіз болады. Ол үшін бағанағыдай карта қосқанда, бірақ клубты карта деген жазуға басып қосасыз. Samsung Pay-мен төлеу үшін интернет қажет емес. Терминал және смартфон NFC және MST арқылы байланысады. Қандай құрылғымен Samsung Pay қосылады деп ойласаңыз, Samsung Galaxy S6 смартфоннан бастап, қазіргі Samsung Galaxy S20 Ultra-ға дейінгі смартфондар арқылы қосуға болады. Ал ақылды сағаттар Gear S3, Galaxy Watch және Galaxy Watch Active арқылы да қосылыңыз болады. Қол жетімді. Samsung Pay-мен кез келген жерде төлеуге болады. Егер ол жерде контактсыз құрылғы NFC болса, ал ондайлар барлық пост терминалдарда бар. Достар, осымен ақпарат пайдалы болса, лайк басыңыз, каналға жазылыңыз және достарыңызбен бөлісіңіз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар!